Қайырлы күн, немесе қайырлы кеш, құрметті SNR GameTube және Қаздуб арнасының құрметті оқырмандары. Бүгін қазір біз осы видеода алдағы жоспарларымызбен қандай фильмдер, мультфильмдер және ойын фильмін ана тілімізге аударып дыбыстайтындығымыз жайлы сіздерді құлағдар ететін боламыз. Сол себепті бұл видеоны бір сәтке де өткізуші болмаңыздар. Бәлкім біздің арнамызда сіздер күтіп жүрген қандай да бір фильм, мультфильм, тіпті аниме біздің YouTube немесе Telegram арнамызға шығып қалуы мүмкін екендігін өткізіп алуларыңыз да мүмкін. Сондықтан бұл видеоны бір сәтке де өткізбей соңына дейін көреміз, арнаға жазыламыз, видеоға лайк басамыз және осы фильмдер мен мультфильмдерді қазақ тілінде дыбысталғанын күтіп жүрген жақындарыңызбен бөлісеміз. SNR Қаздуб арнасы өз оқырмандарының пікірлерімен және ұсыныстарымен санасып, соған қарай алдыға жұмыс жасайтын болады. Ендеше көп созбай, видеомызды бастаймыз. Және біріншісі, бұл қанды шайқасаңыздары, әлемдер соғысы. Бұлайша айтқанда, Warner Brothers Pictures ұсынатын Mortal Kombat-тың мультфильмі. Біз бұған дейін қанды шайқасаңыздары Скорпионның кек атты мультфильмді толық дыбыстап шыққан болатынбыз. Ал оны сіздер толықтай біздің Telegram арнамыздан көре аласыздар. Жалпы бұл мультфильмнің 4 бөлімі бар, жыл сайын бір-бірлеп шығып отырады. Ал бұл бөлімін MUA сапада, яғни бір ұл және бір қыз болып дыбыстап жатқан жайымыз бар. Және бірінші бөлімі де Telegram арнамызға шығып үлгерді. Айтқандай, Telegram арнамыздың сілтемесі тура осы видеоның астында. Кіріңіз, өтіңіз, тіркелің және ана тіліміздің дамуына өз үлесіңізді қосыңыз. Біз бұған дейін Mortal Kombat-қа қатысты ойын фильмдерін, барлық бөлімдерін дыбыстап шыққан болатынбыз. Яғни Mortal Kombat 9, Mortal Kombat X, Mortal Kombat 11, Aftermatch және Mortal Kombat 1. Әсіресе осы Mortal Kombat 1-де атап өтуіміз керек. Себебі бұған 10 шақты адам жұмыс атқарған, 7-8 адам дубляж жасаған. Қысқасы бір емес, бірнеше адамның еңбегі бардай. Жақсы тақырыбымыздан ауытқымаймыз. Бұл мультфильмді біз жалпы 3 бөлімге бөліп шығаратын боламыз. Бірінші бөлімі арнамызда тұр, алда 2 бөлім қалды. Жер патшалығы мен сыртқы әлемнің үлкен сайысы. 2D сападағы қанды жекпе-жектерге толы бұл мультфильмді қалайша өткізіп алуға болады, егер ол біздің ана тілімізде дыбысталып тұрса. Арнамыздағы фильмдерді көру үшін бір ақша төлеу болмаса бірнеңелерге тіркелудің ешқандай қажеті жоқ. Біз тек қана өзіміздің жан рахатымыз үшін ана тіліміздің дамуына титтей де бір үлес қосу үшін жасаймыз. Қысқасы, біз сіздерді Telegram арнамызда күтеміз. Барлық қызық алда сол жақта болады. Mortal Kombat жайлы біраз мыжымалап кеткен сияқтымыз. Меніңше, келесі фильмге, келесі жобамызға көшетін уақыт келген сияқты. Marvel Кино Комикс және Walt Disney кино студиясының туындысы болған What If? Қазақшасын айтқанда, егер де мультсериалы. Мультсериал жайлы қысқаша атап өтетін болсақ, жалпы Marvel'дің кино туындылары бәріңізге белгілі. Және олардың идеологиясы шамамен кек алушылар финалда аяқталған сияқты. Және соңғы шығып жатқан өнімдері көптеген адамдарға ұнап жатқан жоқ. Ал бұл мультсериал сол адамдардың көңілін табудың бір жолы болып саналады. Енді алғашқы бөлімі біздің Telegram арнамызға шығып қойды. Жалпы 3-4 адамдық дубляж. Алда қалған бөлімдерде шығады. Кіреміз, көреміз, бағасын береміз. Және ойын фильмдерінің ішіндегі ең танымал туындылардың бірі God of War. Сюжет жайында кішкене айтатын болсақ, жалпы басты кейіпкер Кратос Аресті өлтіргеннен кейін жаңа соғыс құдайына айналды. Айтқандай, бірінші частын көрмегендер болса, YouTube арнамызға өтеміз, сәл төменге түсеміз және вуаля, алдарыңызда тұр. Және бұл бөлімінде өзіне сатқындық жасаған әлем құдайларына қарсы жорығын бастамақ. Бір өкініштісі, дубляж жалғыз адамдық болып өтпек. Яғни, тек өзім дыбыстаймын. Өйткені командамның үшін бұған жұмылдырып қойып қарап отыра алмаймын. Себебі 12 мамыр күні Клинок, Растекающий демонов атты мультсериалды анимені ана тілімізге аударып дыбыстап шығу ойымызда бар. Келешекте бұл жайлы толық хабарын беретін боламыз. Және осы видеоның шығуына себепкер болып отырған Kung Fu Panda 4 мультфильмі. Жалпы 2024 жылы бірден бір өзім күткен мультфильмдердің бірі. Әрине, оны қазақ тілінде көру кімнің болмасын арманы. Ал біз бұйыртса оны сіздер үшін орындайтын боламыз. Жалпы сіздерге фильмнің сюжетін толықтай түсіндірудің қажеті жоқ шығар деп ойлаймын. Өйткені TikTokқа сумаң етіп бәрі видео салып
шамамен біз фильмнің соңы қалай аяқталатындығын түсініп қойғанбыз. Дегенмен оны орысша көрдік. Ал бұйыртса, біз оны қазақ тіліне аударып дыбыстап шығаратын боламыз. Дыбыстамаға шамамен 15 шақты адам қатысады. Монтаждаушылар бар, звук және материал жинаушылар бар, және тағы да 10 шақты дыбыстауға қатысатын адамдар бар. Бұл кісілердің бәрі тегін жұмыс жасайды, яғни бәрі жан қалауларымен, және менің оларға берген үлкен уәделерім орындалады деп сенеді. Және ол үміттің ақталуы бәрі сіздерге байланысты. Себебі соншама еңбекті көретін көз болмаса, дыбыстаудың қажеті қанша. Егер осы жол тағы да қаралым аз болып, ойдағыдай шықпаса, ендеше бұдан кейін оларға екінші рет қолқа салмайтын боламын. Сондықтан телеграм арнамызға өтіңіздер, жазылыңыздар, және алдағы бір аптада шығып қалатын болады. Ана тіліміздің дамуы мына сіздің қолыңызда. Сонымен жоспарлардың бәрі алда, сіздерден қолдау, ал біздерден тек қана сапалы контент.